халықтың зейнетақы төлемдері енді жыл сайын 5%-ке көбейеді. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 1 сәуірден бастап төлемді есептеудің әдісін өзгертеді. Рангтингтің есептеуінше биылға дейін халықтың зейнетақы жинағы 13 триллион теңгеден асқан, бір жылда 20%-ға дейін көбейіп отыр. Алғашқы жылы аударылатын айлық төлемді есептеу үшін зейнетақы қорындағы қаражатыңызды 6,5%-ке көбейтіп, шыққан соманы 12-ге бөлу қажет. Индексті арқылы одан кейінгі жылдарда 5%-ке көбейіп отырады. Бұрын төленетін жарнаны индексті әдісі болмаған еді.